Транзит айдайтындарға маңызды мәлімет. Қазіргі таңда осы утиль первичка мәселесі бойынша заңға өзгеріс енгізу үшін қарқынды жұмыстар жүргізіліп жатыр. Осы утиль первичканы оңтайландыру, жеңілдету бағытында. Ол бойынша мына біздің Маңғыстау облысына жалпы 25 мыңға жуық, 21 мың үстінде автокөлік кірген. Қазіргі таңда осы WhatsApp чаттарында тек 5 мың адам бар екен. Қалған көлік жүргізушілері қайда, байланысқа шығып, осы админдерден ақпараттарды біле аласыздар, қандай не болып жатыр. Бұл жігіттер, админ жігіттер тек қана заң аясында, заң шеңберінде осы салық кодексіне және де басқа да кодекстерге, заңнамаларға өзгеріс енгізу бағытында өздерінің ұсыныстарын айтып жүгіріп жүр. Сол бойынша транзит автокөлігінің жүргізушілері қазір админдердің номерлерін қалдырам, соларға байланысқа шығыңыздар. Соған жіберіңіздерші таныстарыңызға, құрметті ағайын.